Келесі тақырып ковалентті байланыс. Ковалентті байланыс деген не? Бұл екі атом арасындағы электрон жұбы арқылы түзілетін байланыс. Демек біз мысалы сутек пен хлорды алып көрсек, сутектің бір ғана жұптаспаған электроны болады, хлордың 7 электроны, олардың біреуі жұптаспай тұрады. Екеуінің арасында байланыс түзілген кезде осы жұптаспай тұрған электрондар бір-бірімен келіп жұптасады. Сол арқылы екеуінің арасында байланыс, ковалентті байланыс түзіледі. Ковалентті байланыс екі бейметалл арасында түзілетін байланыс. Демек тек бейметалдар арасында ғана пайда болады. Оның екі түрі бар: полюсті және полюссіз. Ковалентті полюссіз байланыс деген ол электр терістіліктері тура бірдей болатын атомдар арасындағы байланыс. Демек бір элементке жататын екі атом арасындағы байланыс. Ондай молекулаларды осыған дейінгі видеоларда көрсеткен болатынмын. Ол екі бірдей элементтен тұратын молекулалар: сутек, оттек, H2, O2, фтор2 деген секілді. 7 молекула, 7 түрлі молекула. Олардың арасындағы электрондар жұбы дәл екеуінің ортасында орналасады. Демек ешқайсысына жақын өтіп кетпейді. Ал ковалентті полюсті байланыс кезінде электр терістіліктері әртүрлі болатын элементтер арасында байланыс түзіледі. Бірақ қатты алшақ болмау керек, әйтпесе ол байланыстың басқа түріне ауысып кетеді. Ол туралы келесі видеоларда әлі айтамын, бірақ арасында айырмашылық сәл ғана болу қажет. Мысалы, сутек пен хлорды алсақ, ол кезде хлордың электр терістілігі жоғарырақ, сәйкесінше электрондар жұбы сол хлорға қаттырақ тартылып кетеді. Ковалентті байланыстың ерекше бір түрі ол донорлы акцепторлы байланыс. Донорлы акцепторлы байланыс деген ол бір атомдағы бос ұяшық пен екінші атомдағы қос электрон жұбы арасындағы түзілетін байланыс. Мысал ретінде мынандай молекуланы алып көрейік. Бұл 3 сутек пен 1 азоттан тұратын молекула аммиак деп аталады. Бұл жерде азот 3 сутекпен кәдімгі ковалентті полюсті байланыс түзіп тұр, электрондар жұптары арқылы. Және 4-ші жағында азоттың өзінің қосарланып тұрған электрон жұбы бар, артық өзінің электрон жұбы. Осының қасында сутек катионын қарастырайық. Сутек катионы деген ол оң зарядталып тұрған ион. Ион деген не екен көбірек тағы келесі видеоларда қарастырамыз. Бірақ осындай оң зарядталып тұрған сутек ионы бір электронын бір жаққа беріп жіберді деген сөз. Оның өзінің бір ғана электрон болған соң, бір электрон беріп жіберген соң, ода бос ұяшық қана қалып қояды. Демек электрондары мүлдем болмайды. Осы бос ұяшық азоттағы қосарланып тұрған электрон жұбына тартыла бастайды. Сөйтіп екеуінің арасында осы арқылы байланыс түзіледі. Осындай байланыспен түзілген заттардың көбісінде заряд пайда болады. Демек бұл ион түріндегі бөлшек болып кетеді. Енді полюсті және полюссіз молекулаларды қарастырайық. Бұл полюсті және полюссіз байланыс дегенге ұқсас, бірақ сәл өзгешеліктері бар. Мысалы, полюссіз молекула ол байланыстары полюссіз болатын молекулалардың барлығы соған жатады. Демек 7 түрлі молекула бар еді ғой: сутек, H2, O2, фтор2, хлор2 деген секілді. Сол молекулалардың барлығы полюссіз молекулаларға жатады. Бірақ одан бөлек байланыстары полюсті болса да, молекуланың өзі симметриялы болатын болса, ол да полюссіз болып кетеді. Осы жерде симметриялы деген не екенін түсіну үшін мынандай бір мысалды қарастырайық. Біз көміртекті алайық және екі оттекті алайық. Бізде SO2 деген қосылыс түзіледі. Бұл жағдайда электрондар оттекке жақынырақ орналасады, себебі оттектің электр терістілігі жоғарырақ. Демек байланыс бұл жерде полюсті. Бірақ молекуланың өзінің қалай орналасқанына қараймыз. Оттек көміртектің екі шетінде тұр. Екі шетінде екі оттек. Екеуі де электрондарды бір-біріне өзіне бірдей тартады. Сәйкесінше электрондар молекуланың екі жағына қарай бірдей ығысады. Демек тепе-теңдік бізде сақталады. Электрондар жылжып кетсе де қарама-қарсы екі шетіне жылжиды. Сөйтіп тепе-теңдік сақталып қалады да молекула бәрібір полюссіз болып қалады. Ал полюсті қай жағдайда түзіледі? Ол кезде молекула симметриялы емес, демек асимметриялы болуы қажет. Мысал ретінде суды қарастырайық. Ол кезде екі сутек және бір оттек болады. Электрондар оттекке жақынырақ орналасады. Және оттек молекуланың бір шетінде ғана орналасқандықтан, бізде бұл жағдайда сызықтық емес, бірінші жағдайдағыдай бір бұрыш жасап осылай қырынан орналасады сутектер. Демек электрондар
екеуінде де екі жағдайда да бір бағытта қарай ығысып кетеді. Сол үшін электрондар молекуланың бір шетінде жинақталып қалады. Сол үшін осы молекула полюсті деп саналады. Демек, симметриялы және асимметриялы молекулалардың арасындағы айырмашылық осындай. Енді үзілу түрлерін қарастырайық. Демек, үзілу деген ол байланыстың жойылуы. Оның екі түрі болуы мүмкін: гомолиттік және гетеролиттік. Демек, бұл екі жолы, байланыс үзілуінің екі жолы. Гомолиттік үзілу ол электрондар жұбы теңдей екіге бөлініп, екі атомға бірдей берілетін жағдай. Мысалы, сүтекті алып көрейік. Бұл бөліну түрі полюссіз байланыстарда болады. Демек, 7 түрлі бірдей элементтерден тұратын молекулаларда. Бұл жағдайда бізде осы электрон жұбы теңдей ортасынан екіге бөлінеді. Сөйтіп, біреуі бір сүтекке, екіншісі екінші сүтекке барып өтіп кетеді. Осындай бір жұптаспаған электроны бар бөлшектер бос радикалдар деп аталады. Ал гетеролиттік үзілу деген ол электрондар жұбы теңдей бөлінбейтін жағдай. Демек, толықтай бір элементке өтіп кететін, ал екінші элементте электрондар қалмай қоятын жағдай. Мысалы, сүтек пен хлор. Гетеролиттік үзілу жалпы ковалентті полюсті байланыс кезінде көбірек байқалады. Мысалы, осы жағдайда хлорға электрондар жақынырақ орналасады. Сол үшін бөлінген кезде олар теңдей емес, екеуі де хлорға қарай өтіп кетеді. Осындай артық электроны бар заттар теріс зарядталып кетеді де аниондарға айналады. Не үшін теріс зарядталады? Себебі электронның өзінің заряды теріс. Ол егер артық біреуі болса, өзінің зарядын сол бөлшекке минус таңбасы, минус заряды ретінде беріп жібереді. Сөйтіп, осындай анион пайда болады. Анион деген ол теріс зарядталған ион. Иондарды әлі келесі уақыттарда толықтай қарастырамыз. Әзірше осыны еске сақтасаңыз болады. Ал сүтекте электрондар қалмай қалады. Демек, ол жерде мүлдем электрондар қалмайды, сәйкесінше ол электрон жетіспеген жағдайда оң зарядтары көбейіп кетеді. Теріс зарядтарға қарағанда, сол үшін ол оң зарядталып қалады. Бұндай ион катион деп аталады. Оң зарядталған ионды катион дейді. Енді байланыстың тағы бір ерекшелігі бар: сигма және пи. Бұл байланыс түрі емес, бұл байланыстың бағытталуы десек болады. Жалпы сигма байланыс деген не? Сигма байланыс деген тура екі атом арасындағы түзілетін байланыс. Мысалы, жаңағы SO2 молекуласын алып көрейік. Егер тура ортасындағы электрондар арасында сызық түзу өткізетін болсақ, бұл сигма байланыстың түзуі. Осы түзу бойында сигма байланыс пайда болады. Мына сурет бойынша жақсырақ көрінеді. Бұл жерде сигма байланыс дәл ортасында орналасады. Ал пи байланыс деген не? Пи байланыс деген ол атомдар қырларында пайда болатын байланыстар. Демек, осы секілді, бірақ екі шетінде қырларында түзілетін байланыс. Ол да мына жерде жақсырақ көрінеді. Екі қырында пайда болатын байланыстар осы пи байланыстар. Сигма байланыстарда S орбитальдар немесе пи орбитальдар қатысуы мүмкін. S орбитальдар тек қана сигма байланыс қана түзе алады, ал пи орбитальдар сигма байланыс түзеді егер осылай орналасатын болса. Пи орбитальдар пи байланысты да түзе алады. Және пи байланысты пи орбитальдан бөлек D және F орбитальдар да түзе береді. Ол үшін олар осылай орналасуы керек. Демек, бір қырымен байланысып тұру керек. Келесі видеоларда біз химиялық байланыстың басқа түрлерін қарастыратын боламыз.